Исенсізбе көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары бүгінгі тақырымыз тәбәрік деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 4717, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыру өтейін. Ескелді ауданының бас имамы Мұхаммед Ордабайұлы, және де жетсу мемлекеттік университетінің қауымдастырылған профессоры, филология ғылымдарының кандидаты Шара Сетқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді екеуіңізге ортақ сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы тәбәрік дегеніміз не? Тәбәрік дегеніміз, бұл енді тәбәрік сөзі біздің қазақтың өміріне, ұғымына, енді сөзді қорына деп айтуымызға болады. Бұл ислам дінімен бірге келіп отыр. Бұның әртүрлі мағынасы бар, бірнеше мағынасы бар деп жалпы осы діни тақырыптағы зерттеулерде мағыналарын айтады. Енді ол ең жақ, халыққа ең жақыны бұл садақаның бір түрі сияқты болып қабылдайды. Енді тәбәрікті жалпы өзіміздің тәжірибемізге қарап сөйлейтін болсақ, айналамызда болып жатқан осы адам қайтыс болған кезде, соны жерлеу кезінде қандай рәсімдер жүріп жатқанын енді көріп жүрміз ғой. Сонда негізінде бұл тәбәрікті үлкен адамдардан алуға тырысады. Үлкен ел анасы болған, жасы келген, енді жүзге тақау келген, ел анасы дәрежесіне келген, немесе үлкен сондай құрметті елге, халқына сыйлы болған адамдардың киімін, немесе ұстанған затын қайтыс болғаннан кейін үйдің иелері садақа ретінде таратып та береді. Кейбір жағдайда ырымдап халық оны сұрап алып та жатады. Тәбәріктің жалпы енді кей жағдайда мысалы мынау жастарда да сон, жастардың өзінде жыртыс жыртып бет орамал беріп жиратпасында, үйде әйел адамдарға жыртыс таратып, ине жіп таратып, сондай да рәсімдерді жасап жатады. Жыртыс дегеннің өзі тәбәрік, иә, сол тәбәрік ретінде енді халықтың ұғымында қазіргі бізде Қазақстанда деп айтайық, енді мен басқа ел туралы айтпай ақ қояйын, Қазақстанда сондай соны жасаса, осындай рәсімді жасаса, ол адамдар сол қайтыс болған адамға жеңіл болады деген сондай ұғымдары бар. Оның кейде екінші бір жағы да бар. Ел жасап жатыр, біз неге жасамаймыз деген, елден ұят деген де көзқарас болады кей жағдайда. Және Қазақстанның әр өңірінде бұндай тәбәрік беру рәсімін әртүрлі өткізеді. Ұғымдары басқа. Әр үйдің өзіндік бір салтына айналдырып алған сияқты, әр ерекше-ерекше жасап. Рахмет, Шара Сетқызы. Мұхаммед аға, өзіңіз айтып түсіндіре кетсеңіз. Жалпы тәбәрік араб тілінен келген сөз, негізі бәрік сөзінен келген берекет деген сияқты, немесе жақсылық деген сияқты бірқаншасы ұғымдардан келеді. Енді арғы жағына қарайтын болсақ, жалпы ислам әлемінде, дінде бұрын ізгі адамдардан қалған сарқытты, немесе олардың бір жақсы қолданған нәрсесін екінші адам пайдаланып, жаңағы адамға құрмет ретінде оның ізгілігі мағанда дарысын деген мақсатта сондай алған. Бірақ соңғы кезеңдерде енді қазақ даласында, бұдан енді тарихқа қарайтын болсақ, пайғамбарымыз ассаламның жеген құрмасын сахабалар жеді деген сияқты, ішкен суынан бізге де берекет болсын деп жеген. Қазақ даласында да мысалы даналардың үйіне қонақ келсе, мысалы кішкентай бала дүниеге келсе, жаңағы үлкендерге алып келіп нанның аузына түкіріп бер деудің өзі бұл тәбәрік екен. Сенің дуалы сөзінен аузынан берекет не қылсын деген сияқты. Немесе мына бала дүниеге шыр етіп келген кезде баланың үш сүннаты бар. Соның біреуі жақсы бір адамға құрма жегізіп, сол құрманы баланың аузына жағып қою деген сөз бар. Бұл да былайша алып айтқан кезде жаңағы ислам тарихына келетін болса, мұсылман елдерде берекет жақсы адамның жақсылығы дарысын деген мақсатта сондай жасалатын нәрсе. Мысалы кішкентай балаларға да беріп жататын осы атаның жасын берсін, атаның ісін берсін. Неге? Неге үлкендерден? Себебі үлкен адам өмір көрген, өмірде талай жақсылықты, қиыншылықты өткізген, яғни оның жақсылықтары өмірде көрген ізгіліктері осы адамға да дарысын деген мақсатта ғой. Бірақ қазір қазақ даласында жасыратын жоқ, соңғы кезеңдерде жаңағы бұл нәрсені бір өлімге ғана пайдаланып алған сияқты қарасаңыз. Өйткені жаңа апайымыз да дұрыс айтып отыр, біреу қайтыс болса әйтеу мынандай бұлды кесетте таратып атады, жыртады да, сосын мынандай ғып жіпті инені алып таратады, бұл не десеп сұрасаңыз көп санды кісілер өзі де білмейді, неге тәбәрік жасап жатырмыз дейді. Аға, сонда тәбәрікті тек қана өлімде емес,
өлімде емес, негізі табарық берекетті бір адамның жақсылығы басқаларға дарысын деген мақсат. Жалпы табарық сөзіне анықтама бар ма? Ол жалпы арабтың сөзі ме? Арабтың, негізі арабтың сөзі. Барик сөзінен шыққан ғой, түбі етістігі. Берекет деген сөзінен шыққан ғой, табарық деген сөз. Берекеттену деген мағынаны береді, берекетін алу, дарыту деген сияқты мағыналарды береді. Яғни бұл бір жаңа айтылған сияқты ғалым, жақсы, өмір көрген, Құдай Тағаланың жаңа мейірімін бөленген бір адамның содан қалған нәрсені ішу, жеу немесе соның ұстаған бір нәрсесін киген киімін алу арқылы оның да жақсылығы дарысын дейді. Енді бұның арғы жағына қарай тоқтатын болса, мынандай бір сөз бар, хадис Құдси бар да, сонда айтады, Алла Тағала бір адамды жақсы көрсе, оның сөйлейтін сөзі, еститін құлағы, жүретін аяғы болады дейді. Сол адамға бүкіл жақсылықты жиып-тегіп береді дейді. Ал ол адам бір жерге барып кетсе, оның келіп кеткен аяғы мен ол жерге берекет төгіледі деп айтатын сөздер бар. Ол адам сөйлесе, оның сөзі міндетті түрде дұға ретінде қабыл болады дейді. Сондықтан бізде қазақ даласында кеше үлкен кісілерден, даналардан жақсы баталып, одан қалған асты тәбәрік деп жаңағы ауыз тиетін болған ғой. Ал бұны соңғы кезеңдерде жаңағы өзіңіз айтқан сияқты қайтыс болған орындарда жаңағы бұл жыртыспенен ғана біз сондай бір деңгейге халық арасында өзіменен бұрып алған сияқты негізі. Аға, неге осы жаңағы біз тәбәрікті жаңағы өлім жітімге ғана теліп қойдық? Соны былай қарасаңыз, себебі неде деп ойлайсыз? Мен ойлаймын енді жаңағы сол адамдар қайтыс болғанда оның жақсылықтары адамдарға кесін деп етем екен деп мен өзім шынымен оны зерттеп көрмедім. Неге деген сұрақ? Аға, дұрыс айтып отырсыз ғой. Жалпы қазіргі кезде иә тәбәріктің өзін тіптен жаңағы жас өлікке де беріп жатады иә. Енді бұның қаншалықты дұрыс бұрыстығын қазір алдағы хабарда білетін боламыз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Өзіңізді алдымен таныстыра өтіңіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Мен Алакөл өңірінен хабарласып отыр едім. Бүгін мына сыралғы хабарында тәбәрік, сыйыт, жыртысқа байланысты хабар өтіп жатыр екен. Бүгінгі студия қонақтарына сұрағымды қояйын деп едім. Жақсы. Жалпы осы адамды ұмытпау үшін затын қолданып жүргеннің несі айып? Егер мысалы, бірақ үш рудың атасына демей-ақ, ет жақынына берген дұрыс деп ойлаймын өз басым. Демек, қайтыс болған адамның киген киімдері, ұстаған жаңағы заттары деп айтып отырсыз ғой, иә? Иә, оның заттарын мысалы кезінде енді осы жас үлкен ата әжелеріміз, қарияларымыз өзінің жаңағы заттарын, бұйымдарын жаңағы біз өзіміз қолданып отырсақ, сол жаңағы ата әжемнің көзі ретінде мысалы. Сол қайтыс болған адамның жаңағы дүниесінің қадырын білетін адамға беру керек демексіз ғой, иә? Иә, тек қана өзінің ет жақынына берсе деймін, ол бүкіл елге тарату міндетті емес деп ойлаймын өз басым. Үш ата деп қазір соны шығарып. Рахмет хабарласқаныңызға, сізге алғыс білдіреміз. Шарасетна, жалпы дұрыс па, егер жаңағыдай өзінің жаңағы туған туыстарына, иә, жаңағы соның қадірін білетін адамдарға берсе? Әрине ол дұрыс, бірақ енді қазір халықтың қабылдауы басқаша болып кетті ғой. Қазір алмайды, иә? Енді алғанда алады, бірге туған. Енді бірге туған ағайынды адамдар әрине киеді ғой, қалған киімдерін киеді. Ал енді мүлдем басқа адамдарға, енді үйдің иесі мен ойлаймын, оны ұсынбайды. Ешкім қазір ұсынбайды. Ондай дәстүр жоқ енді қазір халықтың арасында. Мынаны ала ғой деген. Енді өздері сұрап жатса, қажет болып жатса, біреудің мұқтажын ол атқарып жатса, және тағы бір ұғым бар деп айтамыз, ол садақа. Яғни қайтыс болған адамға соның сауабы тисін деп адам солай да мақсатпен береді ғой. Негізінде садақаны сондай мақсатпен береді, қайтыс болған кезде артында қалған ұрпақтары, балалары садақаның бір түрі деп ойлаймын. Оны киген адам енді өзінің ниетіменен, өзінің қалауымен алады. Енді жаңа көрерменіміз үш атаның балалары деп қалды, иә? Енді үш атаның балалары деген біздің осы Жетісу өңірінде онша көп пайдаланбайды ол. Кейіннен бірен-саран бұрын болып еді. Бұрын мысалы мен өз басым естіген жоқпын. Кейінгі кездері әр жерден осыны естіп қалатын болды, көріп қалатын болды. Үш атаның балаларына деп бұл жерде ол сол қайтыс болған адамның киімін бермейді.
кәдімгідей жол деп тұрып жаңадан сатып алып үш атаның балаларына деп жол ретінде береді. Шарасетін, енді неге үш атаның балаларына? Мысалы, бізде алталаш деп айтып жатамыз, иә? Енді үш ру деген ғой, бұл жерде үш жүз деген ғой, ру емес, үш жүз. Ұлы жүз, кіші жүз, орта жүз деп үш ата деп солай қабылдап отырды олар. Енді неғұрлым көбірек берсек, сол қайсы болған адамға сауабы көбірек болады деген бір жаңадан бір жеңіл. Иә, соған жеңіл болады деп ойлайды. Екінші жағынан шындығы керек, біз адамды жерлегенде ол адам о дүниеге қалай сапар шегеді дегенді ойламаймыз көбіне. Келген адамдарды қалай күтеміз, қалай риза қыламыз, елден қалып қаламыз ба, жұрттан қалып қаламыз ба. Дастарханымыз дұрыс болсын бастысы деген. Өлім жағдайын емес, тірінің ұятын, тірінің жағдайын көп ойлаймыз енді ол. Енді кеңес, енді бір ғасыр уақыт өтті ғой, енді бұны бұдан арылу үшін әлі тағы бір ғасыр уақыт керек шығар енді. Шарасетіне дұрыс айтасыз, рахмет. Енді Мұхаммед аға, өзіңіз айта өтіңізші, жалпы бұл. Жалпы жаңағы қайтыс болған адамның дінде бар ма бұл жалпы? Жалпы қайтыс болған адамның киім мәселесіне келсе, қазақ даласында осыдан 100 жыл алдын тарихқа қарасаңыз, қазақ адам қайтыс болған кезде оның киімін, атын тұл деп ұстайтын болған. Яғни киімін тұлдап қоятын, яғни іліп қоятын болған, жаңағы үйге қойып қоятын болған. Демек ешкімге бермейді. Ешкімге бермейді. Сосын атын да ешкімге бермейді, ол атты семіртетін болған. Жыл уақыт толған кезде жаңағы атты асына соятты, жаңа киімді түсіреді кәдімгідей. Бұл ат тұлдау деген дәстүр ғой. Ат тұлдау және киімді де жаңа сап қоятын болған. Сосын жаңағы туысқандары келіп, жаңа киімнен әркім өзі алатын, керегінше алатын болған. Бұл жалпы қазақтың дәстүрі. Неге дегенде жаңағы садақа ретінде ғой енді, өткен адамға, дүниеден өткен адамға бір жақсылық болсын деп. Бірақ енді қазіргі таңда апайымыз өте дұрыс айтты, адамдар ол киімді киеді ма, кимейді ме деген мәселесімен жаңа сұрақ қойған көрермен өте дұрыс айтып жатыр. Оны шынымен де жақын адамы, жан күйері ол адамдар киіп алып кисе өте нұр үстіне нұр болады. Тіптен жаңағы қайтыс болған адамның киімін жаңағы киюге қорқатындар бар, иә. Сондай жаңағы уайым немесе жаңағы енді қалай айтсақ екен, одан қорқатын, қорғанатын неше түрлі жағдайлар болады да. Сол себептен де ең дұрысы жақын туысы. Неге оның қызы болса, келіні болса анасының киімін кимес пе? Неге оның заттарын пайдаланып жүрмеске деген нәрседе кейбір түсініктер бар екен, мүлдем алып өртеп жіберу деген сияқты шы. Ол енді білмеймін, қазақтың дәстүріне, қазақтың санасына өте жат нәрсе де бұл шы. Енді Мұхаммед аға, бір мысал айтайық енді. Бұл енді мен өзімнің өм басымнан өткен жағдайды айтайын деп отырып, жаңа киім беру мәселесіне. 1965 жылғы бауырым қайтыс болды. Осы Талдықорғанда реанимацияда қайтыс болды. Таңғы 3-те естідім, үйге келдім. Енді ол менің қолымда болды. Үйленбеген ауырым болды да, бойдағы енді осы 3 жыл бұрын қайтыс болды. Содан кейін енді сол ауырғаннан кейін осы қалаға келіп, енді денсаулығын түзеу мақсатымен келіп отыр ғой біздің үйге. Содан естіп келіп, енді оның артында баласы жоқ қалған, әйелі жоқ, оның киімдері, бірақ енді бауырлары бар, ағасы болды. Соның киімін түгелдей өзінің сумкасына салдым, түгелдей түнде келдім ғой больницадан келіп. Түгелдей сумкасына салдым, жинақтап реттеп етігін, енді қыс кезінде қайтыс болды, бүкіл киімін, курткасын бәрін салдым, кәдімгідей жаңадан сатып алғаны бар, бұрыннан кигені бар, бәрін сатып алдым. Дағы менің сол кездегі түсінігім солай болды, осының киімін киген адам енді риза болсын, шын ниетімен риза болсын деген. Ана қайтыс болған бауырыма бір сауабы тисін, жаны жеңілдесін деген сондай менің өзім дәл сол кездегі ұғымы, түсінік солай болды. Соны алып жинап, біз енді ана ғимараттық үйде тұрамыз. Содан далаға шығып, таңға жоқ, әгі сумканы енді не салатын, мусор салатын жәшіктер бар ғой, сол жерге апарып қасына қойып қойдым, онда қойым. Енді тоңып жүрген жаңағы көшеде жүретін адамдар бар ғой, есі жүрген, иә, сол тоңып жүрген адамдар алып, бетіне қағаз жаздым, дәл қазір қайтыс болған адамның киімі, шын ниеттеріңізбен киіңіздер, сіздерге беремін. Содан бетіне қағаз салдым, сумканы жаптым, апарып сол жерге, балам айттым, апарып сол жерге қойып қой дедім, таза бір жерге қойып қой, қажет еткен адам алады деп. Енді мен дәл сол өзім жаным соған
енді дұрыс деп ойладым. Сон жаным соны келді. Өз туыстарыңызға, өз балаңызға бермедіңіз. Одан көрі мына мұқтаж адамға берген дұрыс деп. Мен солай қабылдадым. Дәл сол уақытта солай ойладым. Оны өзінің бауырлары да киетін еді. Менің де балаларым, ержеткен балаларым бар, оны киетін еді. Жаңа киім оны киеді. Бірақ енді анау мұқтаж адам алса, ана ініме әлдеқайда бір сауап тиме деген түсінік болды. Енді әркім осылай киім бергендер әртүрлі көңіл күймен, әртүрлі мақсатпен, әртүрлі оймен беретін шығар деп ойлаймын. Иә, бұның бір қалыптасып қалған бір заңы жоқ, жүйесі бір қалыпты бір жүйесі. Адам бұл енді бір жағынан қарағанда эмоционалды мәселе ғой деп мен өзім ойыммен. Бұл енді жаман нәрсе емес, не нәрсе болса да әйтеуір жақсылық. Мен сол ана көшеде жүрген, үйсіз күйсіз жүрген адамдарға енді шарасетін, бірақ ол киімді біреу алып киді ме? Мысалы, сіз оны білмейсіз ғой. Енді оны тексерді, оны алды, енді кім болса да алды ғой, енді оны. Мұхаммед аға, айта өтіңізші, жалпы дұрыс па? Менің әрекетім дұрыс па? Қос айтсаңыз. Мұхаммед аға, мүмкін жаңағы қаншама бізді көрермендер көріп отыр, иә? Мүмкін осылай дұрыс шығар бір жаңағыдай. Қажет. Негізі бұл адамға беру. Бір адамның қайтыс болды ма, оның артында қалған заттарын негізі пайдаланған, ода тұрған еш нәрсе жоқ. Оны кез келген. Бізде мысалы шынымен де киімге мұқтаж болып жүрген, жаңағы пайдаланатын заттарға мұқтаж болған қаншама адамдар бар ғой. Ода тұрған ештеңке жоқ. Адам киді, оны пайдаланды, бірақ екінші адам пайдаланса, ода тұрған ештеңке жоқ. Бірақ неге жаңа сіз айтқан сияқты туысқандар пайдаланбасқа деймін да? Өйткені ол шыны керек кейде мынандай жағдай болады ғой. Біреу жаңа қайтыс болды деп айтқаннан кейін ол бәр адамның көңілінде болады ше. Қайтыс болды десе, кеме қойшы, көңілге алып қалады. Адамның жан дүниесі сондай ғой. Бірден ше, ол қайтыс болды десе, мүлдем қорқатшы. Жаңағы соның мүмкін жаңағыдай бір несі қалып қалар ма деп қорқатын бар, иә, аура деп айтамыз ғой. Аура бар, өйткені адамның жан дүниесі өлімнен қорқады, өлімнен қорғанады, сескенеді. Сосын адамдар неше түрлі жағдайда қайтыс болады мысалы. Біреу ауырады, біреу тағы да басқа, біреу жол апатынан түседі. Ал оны естігеніңе мүлдем оны құрысын жоғалтпай қойшы деген сияқты. Аға, енді қараңызшы, демек қайтыс болған адамды мысалы көңіліне алып қалса, мен де осындай дәл осының өмірін қайталап қалмайын деген сияқты үрей болады ғой, иә? Демек сондай үрей болса, оны алмай ақ қойған дұрыс дейсіз ғой, иә? Енді алмай ақ қой деп айтпаймын. Абзалы жақын туыстар пайдаланған дұрыс та, жақындар. Енді мынандай да бір үрмейді. Мынандай бір де ұғым бар. Жаңа сіз айтқан әңгімені жалғастырсам, ана үйді енді қайтыс болған кезде белгілі ғой, ана несіне деуші еді, ұзын қолға ұстайтын әді, ой, атын ұмытып қалдым. Енді қаралы үй екенін білдіретін белгі қояды ғой. Ежелді қазақтың дәстүрінде. Содан кейін ол үйдің енді иесі қайтыс болғаннан кейін шаңырағы ортасына түсті дейді, қазанын төңкеріп тастайды. Тіпті мен сондай зерттеу еңбектер кейін кезде бұл мәселе жөнінде көп зерттеу еңбектер жазылып жатыр. Соның бірінде былай жазылған. Тіпті мүлдем өртеп жіберетін жағдай болады екен. Киімдерін. Киімдерін, шаңырақты үйде өртейтін жағдай болған дейді. Мен енді бұны соншалықты сене қойған жоқпын. Өйткені әгі қазақта сөз бар ғой, бүлінгеннен бүлдіргі алма деген. Сондай дұра ұстанады. Мысалы қазір кезде соның жаңа бір енді бұл заманауи көзқарас па, кейін кездегі үйде адам үй сатып алар кезде бұл үйден өлік шықты ма деп сұрайды, қайтыс болған адам бар ма деп. Егер қайтыс болған адам болса, ол үйді алмауға тырысады. Бұл енді кейіннен қалыптасқан ұғым ба, бұрыннан келе жатқан ұғым ба, сол жаңағыдай. Неге сонда бұл адамда бір қандай қорқыныш? Жоқ, бұл мына қазақ даласында негізгі кейін кезеңдерде неше түрлі жасалынып шыққан ортада дәстүр бар. Адамдардың санасымен, қиялымен. Мысалы жаңа өзіңіз айтқан 300-ге шапан бер, ол дінде де біздің дәстүрімізде, тарихты оқысаңыз, мысалы қарасаңыз, 300 турасына қарасаңыз, қазақ даласында мысалы бір үйде өлім шықса, мысалы кешегі Абайды, Құнанбайды тарихтарына қарасаңыз, мысалы бәленбай деген кісі бай қайтыс болды немесе болыс қайтыс болды десе, ол жаққа жаңа түйе мен қымыз апарған, айдап мал апарған, олардың басына қиындық түсіп жатыр. Біз осыны апарайық деп керісінше алып барған. Енді мен қазір түсінбейтінім, біз керісінше жаңа сол жерден барып жеп кету, алып кету, бірне сондай түсініктер көп та, соны қарайсыз да, бұл кешегі біздің дәстүрімізге де, шариғатта да сондай негіз. Пайғамбар сасам бір адам қайтыс болса, ол Абайдың, Құнанбайдың, Шәкәрімнің кешегі даналардың тарихына қарасаңыз, ол жақтағы өлімдердің жағдайына қарайтын болсаңыз, тек қана апарып көмектесіп отырған. Туған туыстары, не болмаса көрші-көлеңдері, жақындары, көршілері, бүкілі жаңағыдай апарып
мне мына кишилердин басында өлүм болуп жатыр, кыйын жагдай болуп жатыр, отбасынан жаңы кайгы түсүп жатыр деп, мисалы барганда кургол болмаган. Эң кеми жаңы бир токтусун жетелеп алып баратын болгон. Мине осы үйгө деп. Енді қазір бізде керісінше жаңа апайда дұрыс айтты. Жаңа қайтыс болған адам бірінші жақыннан айырылып жатыр. Екінші ол апыр-топыр жанталасып қарызға кіріп қонақ күтіп басталады да ол жерде. Қайғының үстіне қайғы дейсіз. Қайғының үстіне ол уже қиындықтарды әкеліп жатыр да. Сондықтан да бұл бізде кейде жазылмаған бір ортада адамдардың қиялымен пайда болған бір жаңа дәстүрлер бар да. Негізі жоғалту керек деп ойлаймын ондай нәрселерді. Ондай түсініктерді. Ол жаңағы мысалы келген адамдарға сый беру керек дейді, алатта мынандай бұлды таратады. Ол бұл қанша ақша тұрады? Сіз 100 адамға таратсаңыз, қанша бұл кетеді жүрді? Ал ол бұлды сіз үйіңізге әкелдіңіз, не жаратасыз мысалы? Кез келген адам алды ол үйіне келді, не жаратады? Ештеңке жаратпады. Ол аяқ киім сүртуге де жарамайды да, ол былай қарасаңыз. Ал ол біреудің ақшасыменен ана отбасының өз әкесінен, анасынан айырылып жатқан адамның қалтасынан шығып жатқан ақша. Мен ойлаймын, оны керісінше жаңағы халыққа пайдасы бар, адамдарға пайдасы бар. Мүмкін бір кісінің жағдайы бар шығар, анасы үшін жақсылық жасағысы келеді, онда барысында ауылына жол салсын, құдық қазып берсін, небір қиналып жатқан отбасыларға үй алып берсін. Ол нәрсе міндетті түрде ол адамның артынан барады. Ал жаңа ұқсап ысырап жасаған нәрсе ол ешкімге пайдасы жоқ қой. Рахмет аға. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен мұнда сұралғы бағдарламасында теберік, бір жерде тәбәрік дейді, осы сөзге байланысты тақырып болып жатыр екен. Енді көп жерлерде менің байқағаным бойынша бір жерлерде жаңағы мата, ине жіп беріп жатады. Енді ол орынды нәрсе шығар, бірақ енді қайтқан адамның киімдерін тарату сәл біртүрлі секілді менің ойымша. Өйткені ол жаңағы ол затты басқа адамның жаңағы аурасы дейді, басқа адамның бір несі бар деген сияқты ғой. Ертең ол затты алған кезде де ол адамның тағдырын қайталамайын ба деген ойда болатыны енді жасырын емес сияқты. Сондықтан менің ойымша оның затын алған, киімін алған енді сәл дұрыс емес деп ойлайсыз ғой, иә? Біз жаңа осы жөнінде айтып кеттік, көрермен сіз енді ғана қосылып жатқан шығарсыз біздің арнаға. Рахмет хабарласқаныңызға. Қайдан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Өзіңіз таныстыра өтіңіз. Аха, мен Талдықорған қаласының тұрғынымын. Есім Ақжарқын болады. Рахмет. Алғыс білдіреміз сізге. Енді дәл қазір сөзімізге тұздық болар бейне сюжетті көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Экранға назар аударыңыздар. Тәбәрік деген сөзді талай естіген боларсыз. Көбіне жасы үлкен қариялар дүниеден озғанда жақындарына сол кісінің жасын берсін деген мақсатпен жеке заттарын телім немесе тәбәрік деп таратып берген. Мұның барлығын қайтқан адамның артынан садақа беру деген оймен жасайды. Қанша дегенмен қазақ жақсы сөз жарым ырыс деп әрқашан жақсы сөз бен ізгі ниетке ұмтылған ғой. Тәбәрікке әжелердің жиған зергерлік бұйымдары, киген киімдері, сандығына салып сақтаған заттары, қарт аталардың қамшылары, ер тоқымдары, бас киімдері мен жеке тұтынған заттары жатады. Тәбәрік сөзі ауыспалы мағынада олжа, үлес, сыйлық деп те қолданылады екен. Әдетте біз той болған үйден сарқыт күтеміз. Тіпті біреулер ойын тойда жүлделі болып, құдалықта кәде сыйға ие болса, жанындағы адамдарға үлес беруі керек екен. Мұндайда жұрт одан тәбәрік бер деп сұрап алады. Қыз бұйымы жігітке тәбәрік деген сөз де бар екен. Сонда сарқыт, сый мен тәбәрік сөзінің мәндес болғаны ма? Сонымен қатар сыйыт деген де дәстүр бар. Ежелгі әдет ғұрып бойынша қайтыс болған адамның киімдерін оның сүйегін жууға кірген адамдармен өзі қатарлас адамдарға үлестірген. Егер киімі берілмесе, әруақ жалаңа шүрет деген ұғым бар. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз тәбәрік деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4017-57, алқала коды 872-82. Жалпы сюжетті көрдік. Енді қазіргі кезде көбісі жалпы тәбәрік пен сыйыптың жаңағы ара жігін ажырата алмай жүрген сияқты. Осыны кеңінен ашып түсіндірсек. Жалпы жаңа тәбәрік сөзіміздің басында да айттық қой, ол негізі бір жақсы ізгі адамдардан жаңағы берілетін, таратылатын
бір артында қалған асы болсын, киімі болсын, ұстаған нәрсесі болсын, берілетін. Бірақ айтқан сыйлық деп айтсақ балама, соның жақсы дарысын дейтін нәрсе. Ал сыйт деген нәрсе жаңағы дүниеден өткен адамның қызмет жасайды ғой, негізі ол жаңағы жуындырған кезде, соған бұрынғы кезеңдерде оған сол адамның өзінің киімдерін беріп жатқан болған. Енді жуындырып шыққаннан кейін жаңағы сол адамның киімін, басына түскенгі бас киімін, орта киімін, аяқ киімін деп сондай нәрселерді беріп жатқан. Немесе кейінгінен қалған киімдерді қызмет еткен адамдарға бөліп дүниелерін сондай беріп жатқан нәрселер болған. Қазір аға сол киімдерді мысалы сатып алып жатады, иә? Қазіргі таңда енді жаңа киімнен сатып алып, сондай дәстүрден келді деп солай істеп жатады. Бұл жерде шынымен де енді бізде бұл нәрсе жалпыласпаған ғой, негізі мұсылман мемлекеттерінде адам қайтыс болса не істейді? Кәдімгідей ол жерде ғассал деген нәрсе бар. Ғассал деген арнайы жуғатын орталық бар, арнайы қызмет ететін. Олар алып кетеді, біздің скорый сияқты алып кетеді, адамды жуындырып, кебіндеп, дайындап, уақыты болған кезде сізге қоңырау шалып алып келетін. Дап дайын қылып, оны қасына тұрса баласы ғана тұрады, бір адам кіреді, болды ана. Ондай орталықтар кез келген қалада бар ма? Иә, мұсылман мемлекеттерінің барлық қалаларында сондай жабдықталған мемлекет арқылы оған арнайы адамдар бөлініп, арнайы орталықтарда кәдімгідей жаңағы таза сулармен жуындырылып, кәдімгідей нелер жасалып, киім өзі пішіліп, мисікта сеуіріліп алып келеді, болды, ол мемлекет өзі сондай қып жасап қойған. Кей кезде ойлайсыз, бізге де мүмкін сондай нәрсе мүмкін керек шығар дейсіз. Өйткені бізде жуындыру мәселесінде қиындықтар бар, жасыратын жоқ. Біреу қорқып тұрады жуындырғанда, біреу қорғанып тұрады. Сонсын жаңағы мәселелер шыққаннан кейін кімге не беру керек, анау басына түсті, ананы беру керек, мынаны беру керек деп таласып жатады. Негізі оның ақысы ғой, енді берген дұрыс деп ойлаймын. Енді ол қабырғызған жуған адамдарға олардың қызметтері ғой, былайша айтқан кезде. Бірақ енді қазір кезде де соған табарук деп жаңағы не деп сейіт қой, сіз айтқан сияқты сейіт деп ол жаңағы ақысы ретінде аяғына түсі аяқ киім, басына түсі бас киім, ортасына орта киімдер беріп жатады. Енді Мұхаммед аға, жалпы дұрыс айтып отырсыз, шынымен жуындырға кіргеннен кейін бірнеше күн, тіпті немесе ай бойы жаңағы қорқыныш, үрей бойында қалып қалуы мүмкін. Бірінші түспеген адам болғаннан кейін көбінесе кейде мысалы туысқандарын немесе жанашы жақын деп немесе класстасы деп біреуді кіргізіп жібереді. Ол адам кейбіреуі мысалы жасыратын жоқ, бұрын кезеңде де болатын. Кейбір адамдар оған дайын емес, шыққаннан кейін мен мысалы қорқып қалдым деп біздерге айтып атады. Немесе кейбір кісілер мысалы жасыратын жоқ, кеше тойдан шығып едім, мен ішіп алып едім, бола ма деген сияқты жағдайлар болады. Ал бұл нәрсенің бары шынымен алып айтқан кезде ол адамды жуындыру негізі білетін маман кіру керек. Өйткені ол адамды тап таза жуып, кей нәрселерді шариғат бойынша талабы бойынша орындамасаңыз, онда не үшін оны аппақ матаға орап, имам оны Аллаһының алдына соңғы сапарына шығарып салады. Оның барлығы өз шариғат талабында білген адамдар, меңгерген адамдар жасаған дұрыс. Аға, енді жаңағыдай шариғат бойынша дұрыс жаңағы бір дүниелер істелмей қалса, бұл қалай, күнә ма? Жоқ, ол жерде имамдар болады ғой, біздің қызметкерлер болады қасында, көрсетіп береді. Дегенмен де ол ешқандай күнә жоқ, бірақ көрсетіп беріп, соның барлық нәрселерін айтып беруге тырысады. Бірақ дегенмен де болған дұрыс деп ойлаймын. Шарасетіне енді өзіңіз енді тәбәрік алып келіпсіз хабарға. Тәбәрікті енді әр адам өзінің қабылдауы мен ұғымы менен түсінігін менен қабылдайды ғой негізінде. Мысалы мен мына жерде екі тәбәрік алып келдім. Екі тәбәрік. Өзіңіз сақтап жүрсіз? Өзім сақтап жүрмін. Мынау тәбәрік 100-ге келіп қайтыс болған нағашы апамның көйлегінің жеңі. Көйлегінің жеңі көрсетейін, иә? Көйлектің жеңі. Өйткені ол кісі біздің енді ауылда, Алакөл ауданында Қылаш деген ауылда дамыз біз. Ауылда, ауыл үлкен ауыл. Үлкен адамдар қайтыс болған кезде, ол енді тек қана біздің ауылда ғана емес, жалпы барлық жерде солай деп ойлаймын, қайтыс болған кезде оның кісінің киген киімдерін талап алады шындығында да барлығы. Сонда мысалы менің анамның туған шешесі ғой енді. Шарасет қызы бұл киілген көйлегі ме? Мен сол, жоқ, әжемнің киген көйлегі міне, көйлектің жеңі, қараңыздар. Сол кездегі материал бұл 35 жылдай бұрын болған. Содан бері сақтап жүрсіз. Енді менің анам туған шешесінің бір көйлегін толығымен алып қалуға бар еді, болады ғой. Жоқ, олай болмайды. Жетпегендіктен. Осылай етегін, жеңін, жағасын, бүкіл көйлегін солай теңдей бөліп алған. Неше жасқа келіп? 100-ге келіп қайтыс болды. 100-ге келіп қайтыс болды. Сонда менің анам, біз енді біз 8 ағайындымыз, тигені бізге осылай бөліп берді. Мен мынаны сақтағаныма міне 35 жыл болды. Мен тек қана бұны тек қана сақтамаймын. Бір қиындық жаныма түссе, бірдеңе уайымдасам, осыны алып бетімді сипаймын.
сонда немерелерім ауырып қалып жүрсе, осыны пайдаланам. Енді бұны көмегі бар ма? Шарасет қызы. Бізге келген, әрине көмегі бар. Енді адамның сенімі, енді сенгенін кейін. Демек, шынымен оған сенесіз сол орында. Шынымен сенем оған, сенемін. Бізге келген адам, және ешқандай көзі анық көрет, есі анық. Ол кісі сол кездің өзінде жұмысқа сондай, енді ауырып, сырқап, сондай бір қиындықпенен олай болған жоқ. Осы жақсы өмір сүрді, жақсы ақ өлім дейді ғой қазақ, ақ өлім мен қайтыс болды. Сондай бір қасиетті адам деп қабылдады, ауыл, бүкіл ауыл. Және өзінің ол кісінің сондай бір қасиеті болған адам емдейтін, анда сонда шүкір еді, солай қазақша емдеулер бар, соның бәрін жасайтын. Сондай адам болғаннан кейін бұны мен пайдаланамын, әлің үшін сақтаймын. Шарасет қызы, екінші тәбәрігіңіз? Немерелерімнің бетін сүртем, ауырған жерін сүртем. Және кейіннен екі келінім бар, екі келінім адам үлкенірек болған, былай жең болған. Жыртып бердіңіз? Бөліп жыртып бердім. Енді тағы бір ұлым бар, сол үйленсе, оған мынаның жартысын бөліп беремін. Олар да сенсін, олар да бір нәрсеге сену керек, қасиетті нәрсе оларға үйрету керек деп мен ойлаймын. Ал екінші тәбәрігім, бұл мен жаңағы айтқан, жоғарыда айтқан 65 жылғы інім қайтыс болған кезде, бұл енді 50 жастағы адамның заты, оның артынан осы жайнамаз қалды. Енді осы біз тәуелсіздік алғаннан кейін ғой осы намаз оқу, дінге сену, дінді насихаттау, біз енді атеистік дәуірде өмір сүрдік, атеист болдық. Сол тәуелсіздік алғаннан бастап намазын оқыды. Бес уақыт намазын қаза қылған емес. Менің өзі үйімде қайтыс болды деп айттым ғой, сол жаны қиналып, шамасы жетпесе де дәретін алып, осы намазын қаза қылған жоқ. Елудегі жігіт. Осы содан мен одан тәбәрік ретінде осыны тәбәрік ретінде мен қабылдап, өзім алып қалдым. Мен сақтап жүрмін. Өйткені ол да сондай таза адам болды. Діннің жолында болды. Мынау өмірдегі жамандыққа барған жоқ, таз адам болғаннан кейін мен бұны ырымдап үйімді ұстаймын. Шарасет қызы, енді қазіргі кезде енді барасыз ғой қайтыс болған адамдарға, ол жақтан алып келген тәбәріктерді сақтайсыз ба осылай? Шынын айтайын, оларды енді жаңағы бауырымыз айтқандай ол қалады ғой, енді қалады, енді шыны керек. Бір жапырақ жаңағы мата, иә? Иә, ол босқа келген дүние. Тіптен қайда қалғанын да білмей қаламыз. Білмей қаламыз, енді шыны керек, енді оны өтірік айтып не қыламыз енді бұндай жағдайда. Негізі мен ойлаймын, бұл жүйені жалпы халық болып осы мәселелерді өзгертуге тырысу керек. Мысалы сол қайтыс болған адам, егер шынымен де біреу қайтыс болса, кей адамдар айтады, мысалы мен жағдайым бар, мысалы бауырым өтіп жатыр, неге жасамасқа деген сияқты, бір енді ол жерде ақыл айтатын бір кісі шығады ғой әйтеуші. Сол кезде мен ойлаймын, неге сіз туысқандарыңыздың арасында мүмкін бір мұқтаж адам бар шығар, соны толығымен киіндіріңіз, алып барыңыз да, кез келген дүкенге алып барып, соның бала шағасын толығымен киіндіріңіз. Міне бұл нәрсе. Бұл нәрсе нағыз адамның артынан барады. Өйткені пайғамбарымыз алсам бір сахаба келіп айтады, менің анам қайтыс болды, анам үшін не істейін дейді. Ол енді қиын замандар ғой, сол замандарда келді мекенде су жоқ болған екен. Сонда пайғамбарымыз айтады, ей Саид дейді, барда бәлен деген елді мекенде адамдар судан шөлдіріп отыр, сол жерге құдық қазып бер, сол құдық бітіп кеткенге дейін сауабы сенің анаңа барып тұрады деп айтады. Міне біз оны қазір өзіміздің қарнымыздың қамына, жан дүниеміздің ыңғайына қарай осы бұрынғы бабалардан келген, діннен келген дәстүрді біз өз түсінігімізге қарай бұрып алған сияқтымыз деп ойлаймын. Түсінікті, рахмет Мұхаммед аға. Дәл қазір тағы бір бейне сюжет көріп алайық Шарасет қызы, одан кейін жалғаймыз. Қазақ халқында өмірден өткен адамның киімін тарату дәстүрі бар. Оны киіп тоздырса, сауап болады деген түсінікте қалыптасқан. Алайда экзотерика мамандары бұған қарсы. Олар қайтыс болған адамның киімін киюге болмайтынын, ондай киім теріс қуатты екенін ескертеді. Әр адамның киімі сол адамның тері арқылы көңіл күйін, ойларын өзінде сақтайды. Сондықтан тағдырын қайталағыңыз келмейтін адамның киімін кимеуге тырысқан жөн. Тәбәрік пен сейіт қайтыс болған адамдардың тұтынған заттарын тарату. Алайда қазір бұл дәстүрдің жөні өзгерген. Тарату деген осы екен деп жаңадан сатып алып, үлестіріп жүр. Өзі қара жамылып отырған үйге бұл да бір әуре.
Абай «Біреудің кісісі өлсе, қаралы ол» деген осынау жолын сан мәрте оқысақ та мағынасын әлі оғыны бүлгермеген сияқтымыз. Соңғы уақытта салтқа емес салтанатты дастарқанға көбірек көңіл бөлетін болған. Қаралы үй үш күн бойы қазан көтеріп ас пісірмеген. Адам қаза болғанда ерекше құрмет көрсетіп, оның аманатын орындауға тырысады. Алайда қазір аза тұтып отырған үйде асты түк дастарқан жайылып тұрады. Дүниеден өткен адамға тиетіні Құран дұғасы болса, қонағасын дайындаған қаншалықты дұрыс. Ардақ тағайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Енді сюжет көріп жатырмыз, иә, жалпы қазіргі кезде расымен жаңа да сөздің басында айтып кеттік қой, той сияқты етіп, иә, жаңағы бір-бірінен қалмай, иә, ұят болады, жұрт не айтады, ертең күн дастарханымыз дұрыс болмаса деген сияқты айтып жатады. Енді аға, жалпы имамдар осы ас мәзірін жасады. Жалпы осыны жалпы орындап жүр ме? Бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осыдан 4 жыл алдын қазақ даласында, Қазақстанда жалпы ас беру, құдай тамақ беру мәселесін бір жүйеге келтіру мақсатында бір қанша облыстарға жаңағы өзі бағдарламаларын, жалпы бүкіл Қазақстанға өзінің бағдарламаларын енгізді. Биылғы жылы осы Алла қаласа өткен қазан айының 23-інде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы келіп Тәуба мешітін Талдықорғандағы салтанатымен сән жарасқан сол мешітті ашты. Сол кезде де Талдықорғанның белді ақсақалдарыменен имамдарменен жолығып осы мәселені тағы бір қадағалап кетті. Ас мәселесін, мәзір мәселесін. Неге? Себебі бізде шыны керек бір адам дүниеден өтсе оның артынан жаңағы астатөк ысырапқа береді. Оны тек қана жағдайы бар адамдар жасаса екен, жағдайы жоқ адамда мен де солай жасауым керекпін, адамдардан ұят болады деген жағдайда қарызға кіріп артындағы адамдар қаншама қиындықты тартып, сол әкесіне берген астың арқасында қанша жылға дейін қарызын төлей алмай жүретін жағдайларға түседі. Міне бұның екінші бір жағынан қырынан қарасақ, біз анау шын алып айтқанда бәсекеменен мал шашу болып санатты. Бұл жерде ешқандай садақаның көрінісін байқамаймыз. Бұл жерде тек мен келген адамдарды қалай күтіп аламын, мен әкемді қалай аттандырдым емес, мен анамды қалай аттандырдым емес, қалай аттандырып тастайын, оның дүниеден өтті, мен енді ұрпақ ретінде оның артынан не істей аламын емес, мен келген адамдарды, бұл кісіге келген, әкеме келген, анама келген адамдарға қалай күтіп аламын деген сияқты жағдайда бұрынғы кездері тіптен қазандарын төңкеріп қойған, иә, қазіргідей аста төк жаңағы дастархан жаймай ақта. Жалпы неге біреуінің жағдайы бар, біреуінің жағдайы жоқ деп бөлуіміз керек? Неге бірдей болмайды бәріне жаңағыдай? Бір ғана қағида, иә. Енді осыдан 3-4 жыл бұрын ғой деймін, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының дайындауымен жаназа және жаназа рәсімдері жайлы. Жерлеу рәсімі деген кітап шықты. Сол кітапта енді бәрі жүйеленіп жазылған, тарау бойынша жазылған. Енді соны ұстану және қағида деген шығады ғой. Енді соны жалпы халық соны ұстану керек. Бірақ оған енді бізде психологиямызды дайындауымыз керек. Бірінші ол психология. Неге мен бірінші соны тоқтатуым керек? Неге, мысалы, адам қайтыс болған кезде ертеде қазанын төңкеріп тастаған, не ол үйде түтін шықпау керек. Қазақта сондай қарғыс бар, қазаның төңкеріліп басын деген. Ол жаман қарғыс ол, содан шыққан. Ал енді соны, осы менің үнімді ылғи айтатын, ол қажетсіз, жасамаңдар деп. Сон біздің бәрімізде сондай қазір оғым бар, мен неге бірінші соғым керек? Мен ертең сіз айтқандай ұят болады. Соны бастайтын адам болу керек. Бірақ дегенмен қазір байқасақ, ауылды жерлерде әсіресе, қалада да солай, сіз айтқан бағдарлама іске асып жатыр. Көп көрін іске асып жатыр. Талапты орындап жатыр. Халық тыңдап жатыр. Енді ол бір күнде ол орнына келмейді ғой. Уақыт керек оған. Уақыт керек. Одан кейін енді бұл мәселе бұрынғы бізде ертедегі ақын жазушылардың, шежірешілердің, тарихшылардың еңбектеріне жазылып кеткен. Мысалы өзіміздің жерлес ақымыз Ілияс Жансүгіровтің де осы өлген адамды, қайтыс болған адамды шығару рәсімі деген үлкен көлемді мақаласы бар.
соны оқиын болсақ, қазіргі біздің ұстанып жүрген рәсімдеріміздің арасында айырмашылықтар бар көп деген. Енді бұның барлығын біз қиындық көрсек, түзу жолдан кетіп бара жатсақ, ұлттық ерекшелігімізден ажырап бара жатсақ, дәстүрімізден қол үзіп жатсақ, кеңес дәуірінде кінәлаймыз ғой кеңес дәуірі. Ол енді ол шындық, ол шындық. Сондықтан да сонша түңілудің қажеті жоқ, мен ойлаймын. Ақырын-ақырын жолға келе жатыр. Ұйымдардың, мешіттердің, сіздердің әсіресе, дін өкілдерінің, дінді насихаттап жүрген, зерттеп жүрген, айтып жүрген адамдардың құлағын алдын сырға, халықтың беті бұрылды. Бұрылды. Мен өзім енді халықтың ортасында жүргенге халықтың атынан айтып отырым. Көз қарасы өзгеріп келе жатыр, психологиямыз өзгеріп келе жатыр. Демек, бірте-бірте өзге бұрынғы көзқарасымызға, дәстүрімізге қайтып ораламыз деп ойлаймын. Және осы кітап, және енді кезгілген бұл шаруа бір мақсатпен өткізіліп отыр ғой бұл бағдарламада. Мен ұсыныс ретінде айтар едім, осы және жаназа және жерлеу рәсімі деген кітап қазір электрондық тұрғыда болатын болуға оқудың тиімділігі. Қазіргі жағдайда тек қана сол барлығын электронды тұрғыда оқимыз. Ақылы түрде жасап қойғанда осы кітапты ақылы түрде жасап қойған. Сол мәселе тегін қылу керек дейсіз ғой. Тегін қылса қол жетімді болса халыққа. Барлығы оқып білсін деген, иә. Осы мәселе ұсыныс ретінде мен айтар едім. Рахмет, Жарасет қызы. Осыны енді жоба ретінде ме, қандай бір жолын шешіп, халыққа таратса тіптен жақсы мысалы, таратып жатса. Солдай мысалы қайтыс болған кезде жаңа тәбәріктің орнына таратса да ол кітап деген енді ол Құранда жазылған ғылым бұл тасқа басылған, иә. Сондықтан да осындай бір жолдарын жасса, жалпы мен өз басым қазір кезде түзеліп келе жатырмыз ақырындап. Мен соған қуанамын. Енді расымен де жаңа өзіңіз айтпақшы, қазаның төңкеріліп қалсын деген қарғыс дедіңіз ғой, иә. Қазіргі кезде енді шынымен қазаның төңкерілсін деген қарғыс жаңағы үйден жаман бір жаңағы өлім шықсын деген мағынада айтылған. Ал қазіргі кезде той жасап жатыр ма, өлім ба, енді шынымен ажырата алмай қалдық қой қазіргі таңда. Иә, негізі бұл мәселеде мынандай, не үшін дүниеден өткен адамның артынан ас беріледі, немесе жаңағы тамақ беріледі деген мәселе ғой. Жетісі болсын, асы болсын, жылдығы болсын. Бұнда бір мақсат, негіз адамдар әуелгі мақсатты ұмытқан сияқты деп ойлаймын. Әуелде адам қайтыс болғаннан кейін сол адам қайтыс болды ма? Бұл жерде шариғат бойынша негіз тәртібі былай. Бір адам қайтыс болды ма, оның артынан ас беретін себебі жаңағы ерте замандарда қарын ашып жүретіндер, бір күндік тамағын тауып жей алмайтын жетімдер, сондай адамдарды шақырып, солар бір күн тойсында, содан кейін жаңа Құдайдан дұға тілесін. Сол дұғасының арқасында өткен адамға сауап барсын деген мақсат қой. Қазіргі біздің астар шыны керек, жасыратын жоқ, ас болсын, не болсын, өзеге біз білмеймін енді. Жаңағы жағдайымыз болып тұрса да барып жеп кететін сияқтымыз деп ойлаймын менше. Ол ас шынымен де сол мұқтаж, ет жей алмай жүрген, жағдайы болмай жүрген адамдардың жеуіне лайық ас па деп ойлаймын. Өйткені осы мәселе жағында қарау. Екінші жағынан сіз айтқан сияқты, адамдар ол жерге барып кеткеннен кейін мен сол жерден тамақ ішіп кетемін, жеп кетемін емес, шынымен де жаңағы дүниеден өткен жақынымның, ол досы болар, туысқаны болар, ағайыны болар, артынан бір дұға етейінші. Ол кісіменен тірі күнінде бірге жүріп едім, өмірде бірге көріп едім, көзім көріп едім, сол үшін артынан бір дұға етейін. Қазақ халқы негізі бұны батақұр деп айтқан, жаңағы көңіл айту үшін баратын ба, қайтыс болған кезде ол жерге барып жаңағы көңіл айтқан және жәрдем берген. Ал біз керісінше қазір ол жерден барып жайтып жаназаға қатысып кетеміз дегенде ішіп жеп сол нәрселерді, бұл сондықтан бұл мәселенің жаңағы төркінін өзгерту керек сияқты. Екінші жағынан сіз айтқан сияқты, халықты бір деңгейге бір тәртіпте жүру керек. Оның жағдайы болса да ол жаңа төменгі деңгейге түсіп ең төменгі жағдайда адамның жағдайын да беру керек. Неге бермеске? Өйткені бұл халықтың бәріне өлім ортақ дейді ғой, шынымен де өлім ортақ.
сондықтан ол жерде сонда адамдар төменгі адамды біз қинамаймыз. Оның ертең ол қиналып қалмайды. Мен ана сияқты аста төк білем деп. Барлығын бір тәртіпке келтіруге. Өлім мәселесінде бір қанша нәрсені өзгертуге. Қабір мәселесі де сондай жан алмай айтқан кезде мысалы. Біреу мысалы мұрамыр менен жан қандай биік зәулімі 40 мың долларға сат, енді біреу 100 мың теңгеге не қоюға ұялып жүреді. Неге ананың қасында менікі бір түрлі болады деген сияқты. Иә, дұрыс айтасыз енді. Жалпы біздің хабарымыздың да аяқталуына жақын қалды. Жалпы айтыңыздаршы, жас өлімге тәбәрік берген дұрыс па? Енді бізді қаншама миллиондаған көрермендеріміз көріп отыр, иә? Негізі тәбәрік деген нәрсе, жаңа апайымыз өте дұрыс айтты ғой, 100 жастан асқан адамдардың өмірінен бір берекет болсын деп алып кететін нәрсе ғой. Енді 20 жаста кетіп жатқан адамның өмірінде енді ғана өмірді көрген ғой, одан қандай бір берекет деп ойлайды. Ол нәрсе меніңше керек емес деп ойлаймын негізі. Ол нәрсені жасау жалпы жаңа өлімнің қарсы. Аға, енді жаңағы имамдар соны айтып түсіндірсе. Бұл нәрсе түсіндіріледі. Түсіндіріледі, бірақ бұл насихаттар жаңағы адам өзі жүрген. Бірақ адамдар өздері айланып келіп, өзінікін жасағысы келеді, өзінікін шешкісі келеді шынында. Түсінікті аға. Енді хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Қорытындылсақ, Шарасет қызы. Енді қазіргі кезде адамдарда мынандай ұғым бар. Мен көп естеймін. Адам қайтыс болған кезде адамдар айтады, өлген адамға келмей, тірі адамға келеді ғой дейді. Мысалы, біздің туысқандардың мысалы, осындайды естейміз, жиі естейміз. Бұл өте қате ұғым деп ойлаймын. Адам қайтыс болған кезде ол, жаңа сіз айтқандай, дұға қылу үшін, жаназасына қатысу керек, дұға жасау үшін келу керек қой, тірі адамға келеді дейді. Оның артында не тұр? Келген тірі адамға біз өзіміздің жағдайымызды көрсеткіміз келеді. Келген адамды күтіп жібергіміз келеді. Ана жақта жатады. Өлген адам өлді, біз жаңағы сол үйдегі адамдарға келіп отырмыз. Тірі адам үшін жасайтын болдық. Ана тойды тірі адам үшін жасаймыз ғой. Біз жаңа сіз айтқандай, ас пен той бірдей болып кеттірген сол. Біз қайтыс болған адам емес, тірі адамға қызмет жасайтын болдық. Міне біз осы ұғымды өзгертуіміз керек. Соның кесірінен осы жағдайдың кесірінен қысқа да нұсқа дүниеден өткен адамның жағдайы беймәлім болып жатыр. Біз ол үшін дұға жасамайды. Көп балалары нелері дұға жасамайды деп айтамын, бірақ оның жағдайы турасында ойланбайтын болып қалды. Өйткені тірі адаммен әлек болып жүреді, артынан біледі, әкемді жерлеп садық қой деп артынан түсініп жатады. Барлығы қайтып өздері қалған кезде ғана түсіне бастайды ғой. Өйткені ол қонақ күтуден, адамдарды шығарып салудан, ас әзірлеуден уақыты тиген жоқ оның, әкесінің анасының жағдайын ойлауға. Рахмет енді сіздерге бүгін студиямызға уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Осымен біздің хабар аяқталды. Қымбатты көрермендер, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.